Баршаңызға сәлем. Бүгін мен сіздермен осындай қытырлап тұратын балықты қалай қуыратынының рецептімен бөлісетін боламын. Каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар. Бізге ең басты керегі балық. Менде екі түрлі балық. Өздеріңіз үйлеріңізде қандай балық бар, сондайды қолдансаңыздар болады. Менде балықтардың барлығы тазаланып, уже дайын тұр. Енді оларды барлығын керекті формаға кесіп алып тұздаймыз. Мінекей балықтарымыз дайын болды. Енді оған тұз салып, жақсылап тұздаймыз. Барлық жеріне тигізіп тұздап аламыз. Тұзды салып болғаннан кейін жақсылап араластырамыз да бетін 10-15 минутқа жауып тұздалғанын күтеміз. Келесі бізге керекті ұнның ішіне мен кішкене паприка қостым. Екеуін араластырып аламыз да тұздалған балықтарымызды ұнға аунатып дайындап аламыз. Ұнға салсақ, қытырлақ сырты қызыл боп әдемі боп піседі. Барлығын ұнға аунатып алдық. Енді қызып тұрған майымызға балықтарымызды қуырып аламыз. Балықтарымыз пісіп қалды. Қараңыздар, қып-қызыл әдемі болып піседі, осындай қытырлап. Менің балықты қуыру рецептім осындай. Ал сіздерде қандай комментарийға жаза кетіңіздер, бөлісіп, бір-бірімізге бөлісе отырайық. Рахмет менімен бірге соңына дейін бірге болғандарыңызға. Каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып кетуді ұмытпаңыздар.